Пайда ойлама, ар ойла, талап қыл, артық білуге. Алаштың ұлы болып туып, адамзаттың қамын жеген бірегей тұлға Абай Құнанбайұлы хақында біздің айтарымыз қашанда асылдан болсын. Ассалауму алейкум ағайын. Абай азан шақырып қойған аты Ибрахим Құнанбайұлы 1845 жылы қазақтың дауылпаз ақыны Махамбет Батыр дүние салмастан бір жыл бұрын жарық дүниеге келеді. Ер Махамбет 1846 жылы қайтқан болатын. Алаштың қос ардақтысын біз неге қатар айтып отырмыз? Оның себебі екеуі де отаршылдықтың кезеңінде өмір сүрді. Махамбет заманында патша озбырлығына қарсы қазақ қолына қару ұстап қарсыласатындай жағдайда болса, ал Абай туған шақта, Абайдың кезеңінде қазақтың аяқ қолы тұсалды, мықтап көгенделді. Махамбеттің өрлі өлеңі, жорық жыры Абай хакімнің тілінде басқаша сипат алады, пәлсапаға құрылады. Бұл ақындарды сондықтан жүрекпен ұқпасаң өте қиын. Абай Құнанбайұлы қазіргі Шығыс Қазақстан облысының Абай ауданындағы Шыңғыс тауында дүниеге келген. Абай дүниесін зерттеушілердің басында тұрған Мұхтар Әуезовтей заңғарлар хакім Абай жайлы айтқанда оның ілім білімінің қайнар көзін бірнеше бастау бұлақтан деп атап көрсетеді. Осы да тегін нәрсе емес, жаңағы үш арнаны айтып отырмыз ғой. Бірақ бізде саясаттың үлкен бір ықпалы қашанда болып қалады. Иә, соны анау үшіншісін Абай анау орыстың әдебиетін оқымаса, батысты оқымаса, Абай болмас еді деп тіпті осы бір үшінші фактордың рөлін тым көтеріп жіберетін де бар. Әрине, үшеуі де ең қажетті, үшеуі де пайдалы дүниелер. Мына Мекемтас Мырзахметұлының қайта-қайта айта беретіні сол, шығыста зерттеліп жатыр деп. Ол да енді байбалам сала беретін нәрсеміз зерттелу керек. Бірақ бізде осында қандай қиыншылық болып тұр? Абай шығысыңды жақсы біліп тұр, араб парс тілін біліп отыр, Абай орыс тілін біліп отыр. Бармай-ақ өзі отырып, ешқандай ол... Иә, өзі еш жерде оқымаған, өз бетімен оқып отыр. Өйткені Семейге келсе, баратын жері кітапхана, сонда күндіз түні оқиды. Семейден бір екі ай кітап оқып жатып, еліне қайтқан кезде бірнеше жаңағы жүздеген кітаптарды ала кетіп, соның бәрін оқып келіп отыр ғой. Осындағы ең гәп қиын нәрсе осы күнге дейін біздің. Абай, Абай деп бәрін соға бергеннен гөрі, осы Абай оқыған Ахмет Риза медресесі тұр ғой. Соның қазір құжаттары табылмай тұр ғой. Сол қандай бағдарламамен оқыған, қандай программамен, нені оқыған? Ал соны біліп алмай біз Абайдың туралы айта алмаймыз. Абай Құранды жетік білген ғой, ол аударып біліп отыр ғой. Абай ол дін жолына молдалыққа түсіп кетпегенмен діннің философиясын, діннің тарихын, діннің әсерін жақсы түсінген, өзі білген адам. Сондықтан менің айта беретінім, осы кітапхананы оқу керек. Мысалы, мына орыстарда бұл қандай жақсы жүріп отырсыз. Орыс кешегілдерін тарта беретін, орысшыл екенсіз деп ойлап қалмаңыз, менің айтпағым. Пушкиннің 5000-дай кітабы болған екен. Мұраға берік қалық қой, мәдениетті биік қалық. Сол әртүрлі соғыс заманында Ұлы Отан соғысы бар. Тағы басқа революциялар заманында кітаптар біраз талан-таражға түсіп кеткен. Қатты қайғыр болған ғалымдары, жазушылары жазған Пушкиннің кітабы қайда кетті деп. Пушкиннің ең өлер алдындағы айтатын сөзі бар ғой. Қош бол менің достарым деген кітабына қарап. Өзінің досы, сырласы ретінде санаған кітапты. Сол 5000 кітап жоқ қолып, қазір олар мақтанышпен жазып отыр.
3500 deyin biz kalıpka geldirdik deydi. Kımbat olsa da burun okuyan kitapların tizimini tavıp alıp, özünün kitapkanasında bolgan kitapların. Sol kança kitapta sonu satıp alıp atırmız, yok buladımız da kitapkanada olsa, sonun foto jene baskı kopyalarını sürüp alıp sonu Puşkin'in kitapkanasına barıp atırmız. Menin de oylaydım osu o. Abaydın özünün jeke kitapkanası bolgan. Kerimet dünyaları bolgan. Onda her türlü saladağı, her türlü bağıttağı edebiyet bolgan. Jene Семейдегі мына үлкен, Семейдің өз үлкен орталық болған ғой мәдени. Сондағы кітапханаларда оқығаным мен және осында әлгі айдалып келген жандардың кітапханасынан соны алып оқығаным мен шектеліп қалмай, өзінің балалары Петербургқа барса, болмаса Омскіге барса, басқа қалаға барса, маған базарлығын кітап әкеп бер деп отырған. Міне сол кітап байыған. Әкем Туралы деп жазатын Туралы Құнанбайұлының естелігі бар, сонда осының барлығын айтады, қалай оқығанды. Осы тұста және айқында өтейік, Абай хәкім өзінің білім төркінінде мынаны айтып қалдырған. Іштегі кірді қашырса, хақтықтың түсер сәулесі. Жүректің көзі ашылса, адамның хикмет кеудесі. Міне, тап осылай деп, дүние жүзінің ешбір ғұламасы айта алмаған. Абай данышпан, Алланың илхам білімі туралы осыны айтып қалдырған екен. Абай атамыздың Семей қаласындағы музейі аса ауқымды. Оны біз толық қамти алмасақ та, маңызды бөлімдеріне мән беріп тоқталғанымызда, Абай хакімнің өз қолымен табыстаған заттары назарымызды аудара берген. Біздің музейіміз өзінің құрылған күннен бастап, қор жинау жұмысымен тікелей байланысқан біздің алдымыздағы аға қызметкерлеріміз. Солардың ішінде ең алғашқы біздің музейдің қызметкерлерінің қатарында Абайдың өзінің немере інісі Архам Кәкітайұлы болған. Ол кісі Абайдың туыс жақындарынан, замандастарынан, Абайдың шығармаларының қолжазбасы және де сол замандастарының туыс ұрпақтарының естеліктерін сақтап қалу мақсатында жинаған болатын. Ол қорды толықтыру жұмысы, ол үзілмейтін жұмыс. Қазіргі күнге дейін, бүгінгі күні міне біздің музейіміз 79 жылдан аса жұмыс істеп келе жатыр. Осының барлық кезеңінде музей қоры әрдайым толықтырылып отырады. Әрине біздің музейіміздің басты құндылығы ол тікелей біздің ұлы ақынымызға байланысты жәдігерлер. Атап өтетін болсақ, біздің хакім ақынымыз өзінің көзі тірі кезінде өз музейінің негізін салып кетті дейміз. Себебі 1883 жылы құрылған өлкетану музейіне осы Семей қаласындағы өз қолымен өзінің орыс досы Нифонт Иванович Долгополов арқылы 60-тан аса жәдігерлер тапсырған екен. Ол жәдігерлерді кейіннен біздің алғашқы директорларымыздың бірі Қай Мұхамедханов арнайы сол өлкетану музейінің қоймаларынан, экспозициясынан іздеп жүріп, өкінішке орай түгелі толық сақталмай, 17 затты біздің музейіміздің қорына 1964 жылы бізге берілген болатын. Абай атамыз Семейдегі кітапханаға күн ұзатпай барып тұрады екен. Хакімнің қолы деген кітап жауһарларын көзбен көріп, қолмен ұстау, олардан кешегі уақыт тынысын сезінудің өзі бір ғанибет сезім. Мен бір жұмбақ адамның оны да ойла деп, өз айтқан ұлы данышпан хакім Абай атамыздың
Elim bilimine gelsek, ol muhittay terin teniz. Mine biz Semey qalasındağı Abay atındağı Әмбебап kitapxanasındamız. Bunda Abay atamızın alaqanının tabı qalğan köne kitaptar, edebiyetler, neşe türlü oqulıqtar bar eken. Bu jönde osı kitapxananın kitapxanaşı, osı bölümün meŋgerişisi Жаңылгүл әңгімелеп берсін. Шығыс Қазақстан облыстық Абай атындағы кітапханасы бұл қасиетті киелі қара шаңырақ заманында Абай атамыздың өзі саяси жер аударылған ос достары деп айтамыз, пікірлестері. Осы Семей жеріне, мына Сібірдің түкпіріндегі табиғат қатал жерге жер айдалып келген өзге ұлт өкілдері бар ғой. Міне сол кісілердің сол кісілермен бірге осы Семей жерінде ең алғаш 1883 жылдың қазан айында осы кітапхананың іргесін қалаған болатын. Абай Құнанбайұлы өзге де зиялы қауым осы өңірдің Қазақстанның зиялы қауымы Шығыс өлкесінің зиялы қауымының қадір тұтатын қасиетті қара шаңырағы алғашында қоғамдық кітапхана болып ашылған осы біздің бүгінгі Абай атындағы Әмбебап кітапханамыздың ашылған күннен бастап тұрақты оқырманы болған. Шығыс өлкесі бойынша бұл кітапхана сол заманнан бері Қазақстанның еліміздің ақыл ойының дамуына үлкен үлес қосқан бір ордалы мекен болды деп айта аламыз. Абайдың қиялына қанат бітіріп, оны үлкен шығармашылықтарға серпіліс берген, Абайдың ойына ой қосып, рухани жан дүниесін байытқан қазына қорлар күні бүгінге дейін біздің кітапханамызда сақталып отыр. Осы киеліде қадірлі қазақ үшін бой тұмардай болып табылатын Абай алақанының табы қалған Абай үшін қасиетті нәр беретін рухани сусын беретін мол қазына бүгінгі міне 3-ші мыңжылдықтың оқырмандарына 3-ші мыңжылдықтың табалдырығынан даттап оқырмандарымызға рухани нәр беретін бұлақтардың бірі болып табылады. Жалпы біздің кітапханада Абай оқыған дүниелер ғана емес, сонымен қатар Абайға қатысты, Абайдың көзі тірісінде ақ, ол туралы жазылған өлкетанудың сирек дерек көздері де молынан сақталып отыр. Міне біздің тұсымыздағы көне мұқабасы адамның қолына ұстағаны, қанша рет оқығанын көрініп тұрған көзге кітаптар, көне кітаптар Абай атамыздың, Абай хакім данышпанның қолының сабы қалған дүниелер, жауһарлар екен. Мұнда бүкіл оқымысты ғалымдардың, жазушылардың еңбектері бар. Тіпті сирек кездеседі, бұлардың барлығы сирек кездеседі. Кітапханашылардың айтуы бойынша және осымен қапталдас мұнарада алаш зиялыларының дүниелері сақталған екен. Олардың шыққан қолмен жазған әдебиет кітаптары қай салада медицина, тарих, әдебиет түрлі-түрлі бұларды арнайы көрме жасап Абайдың рухани мұрагерлері деп атап отыр. Қазір
Жидебай жеріндеміз. Арқа тұсымыздағы сарыарқа төсімен жүзіп бара жатқан кеме сияқты алып кесенелер қазақтың алыптары Абай мен Шәкәрімге қойылған. Және бұл арада Шәкәрімнің ұлы Ахат пен Абайдың бауыры Оспанның да зираты бар. Ибрахим Кунанбайұлы өзінің кенже інісі Оспанмен бірге жерленген бейіттің ерекшелігі қабырғалары ашылып тұрған кітап сияқты жасалған. Одан кейін Аллаһтың 99 есімі тұр. Көз салып қарасаңыздар, ақ пен қараның күресі дейміз. Ішкі көрінісі қазақ үйдің ішкі көрінісіне ұқсас, шашақ баулармен, уығымен солай әшекейлер жасалған. Ал ең төбесіне қарасаңыздар, шаңырағына кесенен күннің бейнесі салынған. Бұл Абай поэзия күні деген мағынаны білдіреді. Төрге жеті шырақ қойылған, қазақтың наным сенімі бар, шырағың сөнбесін деген сол мағынада қойылған бұл шырақтар. Жалпы кесене бойынша айтатын осы. Қысқа жаңа Абай менен Оспан екеуі жатыр. Қадірлі көрермен, биыл ұлы Абайдың, адамзаттың Абайының туғанына 175 жыл деп отырмыз. Осы орайда біз Батыс Қазақстан өңірінен сонау Семей жеріне, Шығыс Қазақстан облысына барып, оның үстінде теле бағдарлама түсіріп, олжалап оралдық. Адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп жырлаған Абайы бар алаш баласы рухани әлемде өсуі керек. Сондықтан да біз осындай бағдарламаны өздеріңізге ұсына отырып, ой түрткі салып, бірге өссек дейміз. Абай болайық, рухымыз қашанда асқақ болсын.